Rahmet. Bazarhan Kospasar. Кеш жарык, құрметті көпшілік қауым, 165 жылдығына жиналған кеш құтты болсын. Мен енді осы Қобыз классына ең алғаш оқуға түскен түлектердің бірімін. Сондықтан енді Қылас дүкенұлы жайында, Қобыз жайында, Жаппас Қаламбаев, Дәулет Мықтыбаев жайында айтатын болса, оған сағат та, екі сағат та жетпейді. Бірақ дегенмен бір-екі ауыз, бір-екі штрихті бастан өткен айтып кетейін. 68-ші жылы болатын консерваторияның ректоры, белгілі қоғам қайраткері, композитор Ержанғали Рахмадиев, оркестр факультеті дейтін, онда қалғас топтар бөлімі, оркестр факультетінің деканы марқұм Қобыш Мұхитов, қалғас топтар бөлімі деп аталатын, аздаған қалғас топтарында оқитын балалар оқитын, оның меңгерушісі профессор Хабидолла Тастан. Ал енді жаңағы қабылдау комиссиясы дейді, оның жауапты хатшысы ответ секретар марқұм Болат Шамғалиұлы Сарыбаев еді. Сол жылы бас топтарға ешкімді алмады, ауылдан келген, бәріміз домбыра тартып келген балалар 8 баланы консерваторияға дайындық курсқа алды. Бірінші сентябрь болды. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, белгілі қобызшы, домбырашы, композитор Жаппас Қаламбаевты бірінші рет көрдік сонда. Кездесіп, сабақ өткізе бастады. Жапкен, сабақ өткізіп, балаларымыз ойнап, күлкі бәріміз жүреміз. Қобыздың кейбір жерін түсінсе, кейбір жерін түсінбейміз. Содан әйтеуір өйтіп-бүйтіп жүргенше Жапкен ауырғыш болды. Содан 68 жылы өтті, 69 жылы марқұм Жаппас атамыз қайтыс болды. Содан кейін бір жылымызда өтіп кетті, өйтіп кеткенше бір жылымызда өтіп кеткеннен кейін енді Қабидолла Тастан бәрімізді жинап алып, енді сендер менің ұлым мен жасты екенсіңдер, жас боларсыңдар, бізде бас домбыра деген, контрабас домбыра деген, ұрмалы аспаптар деген бар, соқпалы аспаптар деген бар, сол сияқты жаңағы бас қобыз аспабы бар, соған әрқайсының арыздарыңды жазып кетіңдер, күзде екінші дайындық курсқа келгенде сендер сол басқа аспаптан оқитын боласыңдар. Жарайды, бәріміз жазып кеттік, айтқанымыз деп, күзде тағы келдік, сентябрьде кестік, жаңағы деканымыз құлшашымыз келе жатыр, ой жігіттер, сендер басқа аспапты оқымайтын болдыңдар, өздерің қобызды оқитын болдыңдар. Бізде осы Болат Сарыбаев деген осы қобызға ыңғайлы адам бар, бас қобыздан бітірген, сол сабақ береді. Жарайды, енді ол кезде өздеріңіз білесіздер, заман жақсы, айтқанға көнеміз, тәртібіміз жақсы. Кірістік те кеттік, сол Болат аға жаңағы ысқыш жүргізу, сымшек жүргізу дейді, соны оқытып, сонымен екінші дайындық курста бітті. Екінші дайындық курс біткеннен кейін енді жаңағы сымшек жүргізу ақау екенді, ана рояльмен қосып ойнап сөйтіп. Кеттік, бірінші негізгі основной курсқа өттік те кеттік, основной курсқа өтіп, бірінші курсты оқып жатырмыз, тағы сол Болат ағайменен көрген күніміз жаңағы оқып жатырмыз. Болат аға үлкен музыкант, ол кісі мына виолончель мектебінің түлегі, Эдельман деген орыс виолончель мектебінің түлегі, виолончелистен бітірген, былай бас қобыз дейміз виолончельден. Содан не керек, үшінші жыл оқып жатырмыз, бір күні қыстың күні сап класқа келсем, бір кісі сөйлеп отыр. Енді жас шамасы сол 60-тың ар жақ бер жағында, ертең деп қояды, түспек деп қояды арасында. Содан кейін сөйлеп отыр, сөйтсем бұл кісі Дәулет Мықтыбаев екен. Содан үлкен кісілер жаңағы ақылдасып, мына жерде ағалар отыр ғой, Жексенбек аға отыр, Пернебек аға отыр, Мыңжасар аға отыр, мінекей. Ал екенің бар, бәрі ақылдасып, сол ауылға кетіп қалған екен Дәулет атамыз қорғалжынға. Сол жерден алдырып, алып келіп отыр екен. Сол енді бәріміздің басымызды жинап, жаңағы күйдің тарихын айта бастады. Ең алғаш Ерденгүй. Ерденгүйді жаңағы тарихын өздеріңіз жақсы білесіздер, Ерден болды Сандыбаевтың баласы қайтыс болғанда әменде деген шығарманың күйі ғой. Сондағы уа Ерден, көтер басыңды жерден, өлмейтұғын пенде жоқ, әкең Сандыбайды өлген, оны мына шоқай көзімен көрген. Ер болсаң ерден көтер басыңды жерден деп жаңағыдай қызық қызық әңгіме айтады. Қызығамыз, қобызды тартқанда керемет жаңағы саусақтар. Содан ерден күйді үйретті. Содан ары қарай енді сол ептеп бізде бір екі күйдің басын шалып
Sonra ahırında ben cana Sersen Kay aldı vergen ağa etkanday. Onun da derecege jetip atırız. Ayta verse uzak. Sonra son cana Dövkemin alğaş kolumuzga tanıskandağı kolumuzun burağın keltirip berip kolumuzu da ustatkın siz yerden güydüm. Basın şalıp beriniz. Rahmet sizler. Оркестрдин дирижёру Алдыберген ага болотун. Содон осы жезгикти ойнаганда арканыбыз козуп, рухумуз көтөрүлүп, уйкумуздан оянып, бир рахаттан калышы эдик. Осы жезгик деген мына бетпакталада аркада жерет экен, серчил жаныбар экен, жер менен жарысатын, аспандагы ушкан кус менен жарысатын. Осы бир сулуу жаныбарга арнап жезгик деген күй чыгарган го, ыклас кылганбыз. Осы күйдө биз орындауга ортамызга жас окушу Әділет Әзбай чакырабыз.
Ықылас атамыздың бір осы даланың көресі Қазанбаев атамызша мына қарақобызбен домбыраны тек тартып жүрген белгілі күйші Саян Ақмолданы шақырайын деп отырмын. Ықыластың күйі айрауықтың ащы күйі. Thank you.
Bərəkəldi. Qılışaqdan, qılqiyaqdan osında küylər tutdurğan Ixlas babamız şin mənsində abız qoy tasında. Endi hörmətli xalayıq kezekti bir sət ənge bersek. Jayo Musa'nın әні Ақсиса. Орындайтын Қазақстан Республикасына еңбегі сіңген мәдениет қайраткері Дүйсенбек Өмірәлиев. Манарбек Ержановтың ән салу дәстүрін осы күні жастарға тәлімдеп жүрген ұстаздың бірі. Bərəkəldi, bizə gəramız.